Айтулы шаралар арнайы бөлімшелер мен ірі көлік шеберханаларында ұйымдастырылды. Тұрғындар осы уақыт аралығында полиция тарапынан көрсетілетін мемлекеттік қызметтер жайында ақпарат алып, өз сауалдарын жолдады. Мен тұрғындардан көлігін тез арада тіркеуден өткізулерін сұраймын. Біздің облысқа 511 көлік әкелген болатын. Олардың басым бөлігі уақытша тіркеуге қойылды. Сары белгідегі нөмірлер табысталды. Армян елінен әкелінген көліктердің жүргізушілері сондай-ақ сынақ зертханасының жетекшісімен де кездесті. Біз компьютерлік диагностикадан өту үшін алдын ала кеңес береміз. Мұндай диагностика Қостанай, Алматы қалаларында ғана бар. Бізде бұл үшін қажетті компьютерлік құрылғы жоқ. Сондықтан біз қауіпсіздік хаттамасын бере алмаймыз. Бұл көлік толығымен Арменияда құрастырылған, оның рөлі оны жақтан, сол жаққа ауыстырылды. Осы Кросс 2 серіктестігіне келдім, кеңесін алдым, Қостанайға сертификат алу үшін жазылдым, сары нөмір аламын. Сондай-ақ айтулы акция тұрғындарға онлайн түрде де өткізілді. Олар Инстаграм желісі арқылы тікелей эфирге шыққан полиция қызметкерлеріне өз сұрақтарын жолдап, жауап алды. Облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің материалдары бойынша көкше ақпаратқа дайындаған Айгүл Мырзағалиқызы.